Қызылорда облысында даму көмек және жұлдыздарға бағдарламалары бойынша мүмкіндігі шектеулі кәсіпкерлерге демеушілік көрсетілді. Даму және құс жолы корпоративті қайырымдылық қорларының бірлесіп жүзеге асырған жобасы аясында 25 сырбойлық қайтарымсыз грантқа қол жеткізді. Бизнес идеясын дамытуға мүмкіндік алған жанның бірі Қазалы ауданының тұрғыны 3-ші топ мүгедегі Кенжегүл Жалмағанбетова. Грант қаражатына арнайы тігін машинасымен үтік алынды. Ілгерілекте тігін цехында 10 жыл жұмыс істеген Кенжегүл енді өз үйінен бұйымдар тігіп, сату арқылы кәсібін кеңейтем деген ниетте. Кәсімді ұлғайту үшін бір тігін цех үлкен қылып ашсам деймін, үлкен қылып ашсам, сол жерде отырып өзімнің қарамағымда бір-екі адамым бар, пакет отырған. Оны үлкейтсем деймін, 5-6 адаммен жұмыс істесем, түйе жүнді мысалы тазартып, не қылып жамылатын көрпетсіздік ол деген халыққа жақсы нәрсе, жылуы да жақсы, жеңілдей болады, ауыр салмақта болмайды. Қойдың жүнінен де оны жуып, тазартып, мысалы нәске аяққа нәске тоқса да ол да табысын көздеп ойлаймын. Операция жасалып, біраз уақыт сүйікті ісінен қол үзіп қалған Кенжегүл қазірде өзі пішіп, өзі қиюын келістірген өнімдерін аудан тұрғындарына саудалауды бастады. Жалпы дәл осы жұлдыздарға қара жобасы шеңберінде кәсіпке ынтасы бар, бірақ мүмкіндігі жоқ 5 адамға қаржылай қолдау көрсетілді. Ал даму көмек бағдарламасы арқылы аймақтың 20 тұрғынына өндірістік техникалар тегін үлестірілді. 2016 жылы бұл жоба жалғасын тауып, көктем айларынан бастап біз жаңа конкурсқа өтініштер қабылдауды бастаймыз. Жалпы бағдарлама аясында жылда берілетін грант соммасы көбейіп отырады. Мысалға 2017 жылы максималды қаражат 100 мың теңгені құраса, 2015 жылы грант қаражаты 300 мың теңгеге дейін өсті. Кәсіпкерлікті қолдауға арналған мобильді орталық өткен жылы облыстың 124 алыс ауылын аралап, грантқа қол жеткізу жөнінде түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Ағымдағы жылы қамту ауқымы арта түспек. Қамбар Бекенов, Қанат Теңсебаев, Руслан Айтманбетов, Қызылорда облысы, 24 KZ.